Алматыда ғимараттардың сейсмикалық төзімділігін күшейту жұмыстары жалғасып жатыр. Оған қоса биыл қала бойынша сейсма аудит жасалмақ. Күзде Ерменсай ықшамауданының тұрғындарын сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету үшін бекеттің құрылысы басталады. Қазір жобаға түзетулер енгізіліп, жұмсалатын қаржы қайта қаралады. Бостандық ауданында биыл 50-ден аса көшеге жарықтандыру желісі салынады. Алматы әкімімен кездесуде тағы қандай мәселелер көтерілді? Толығырақ әріптесім Жадыра Омаржан жалғастырады. Бүгін Алматы әкімінің Бостандық ауданы тұрғындарымен кездесуі нөмірі 125-ші мектепте өтті. Білім ордасының спорт залында ине шаншар орын болмады. Халық қала басшысына өз сауалдарын қойып, оның тезірек шешілгенін қаласа керек, бірден кезекке тұрып сұрақ қоюға асықты. Көкейдегі басты мәселелердің бірі Алматыдағы ғимараттардың сейсмикалық жағдайы. Өйткені Түркиядағы болған табиғат апатынан кейін халық алаңдаулы. Кездесуге келген тұрғындардың бірі таулардың баурайында орналасқан әсем шаһардың дайындығын сұрады. Вот сейчас Турция показала. Түркияда орын алған жер сілкінісі табиғат апатының айтпай келетінін тағы бір еске салды. Оған әрдайым дайын болу керек. Неліктен бас жоспарда бұл мәселеге назар аударылмайды? С 1 июля 2021 года. 2021 жылдың 1 шілдесінен бастап жаңа сейсмикалық микро аймақтандыру картасы бекітілді. Онда барлық ақаулар ескерілді. Алматыдағы ғимараттарда сейсмикалық күшейту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл бағыттағы жұмыстар ары қарайда жалғаса береді. Біздің қала Қазақ құрылыс және сәулет ғылыми жобалау институты бекіткен талаптарға сай өмір сүруде. Алматыда 2017-2018 жылдары аудит жүргізілген болатын. Биыл жылдың 2-ші жартысында қалада қайта сейсмо аудит жүргізіледі. Жаңа бас жоспарда сейсмологиялық талаптардың барлығы есепке алынған. Одан кейінгі кезекте халыққа маңызды мәселелер қатарында таза ауыз су, тақтайдай тегіс жолдар, қоғамдық көліктің уақытылы келуі бар. Микрофонға кезек алғандардың бірі Ерменсай ықшамауданында тұратын мына көп балалы ана болды. Ол көктем келсе ішуге жарамды тіршілік нәрін таппай қаламыз деп қынжылды. Адам тұрмақ техниканың өзі топырақ аралас судан кейін жиі бұзылады деп тұрғын. Судың сапасы өте нашар және жиі өшеді. Енді таудан келетін су болғаннан кейін көктемде жауын жауады. Сол кезде мына су лайланып, тіпті кір жуғыш машиналар батпаққа толып, істен шығады. Енді айтылып жүрген су бекетінің құбыры қашан басталады? Оның мәселесі шешіледі ма? Су бекеті туралы жұмысымызды біз жалғастырып жатырмыз. Біз ана басындағы істеген проектті өзгертіп, бағасын түсіріп, қазір алдында 20 миллиардтай болған, қазір 14,5 миллиард теңге. Жаңа жерін алған тұрғын станцияны қойды. Бүгін алдында бетонный укреплениемен істеу керек еді. Ол қымбаттау соған қараған тұрғын. Одан кейін енді конкурс ашылғаннан кейін күзде жұмыстарымызды бастаймыз. Өзекті мәселелер қатарында көшедегі жарық шамдары да бар. Бұл бағыттағы жұмыс назардан тыс қалған емес. Мәселен, былтыр Бостандық ауданында 80-нен аса көшені жарықтандыру жоспарланған. Бүгінгі күні оның 48-інде жұмыстар аяқталды. Көшелері әлі жарықтандырылмаған тұрғындар қала әкімінен мәселені тезірек шешуді сұрады. Саламатсыз ба, құрметті әкім. Біз Өтепов көшесінің тұрғынымыз, көшеміздің шамдары қараңғы, үлкен кісілер және балалар жүруіне өте қауіпті. Осы мәселені өзіңіздің тарапыңызға алып шешіп берсеңіз бізге. Манағыда айтқандай, біз осы Бостандық ауданында қалған 43 көше болған тұғын. Өтепов көшесіне кіре ме? Онда кірсе, онда осы жылы жұмыстарымызды бітіреміз. Өтепов оны енді орнына келтіріп, лампаларды ауыстырып, жаңа столбыларды қойып береміз. Рахмет. Кездесуде қала басшысы аудан халықтың айтқан ұсыныстары бойынша дамып жатқанын айтты. Бұл жиында көтерілген сұрақтардың назардан тыс қалмайтынын білдірсе керек. 2,5 сағатқа созылған жүздесуде халық сұрақтарын емін-еркін қоюға мүмкіндік алды. Ал үлгермегендері сауалдарын жәшікке салды. Ондағы талап тілектерге міндетті түрде жауап беріледі дейді әкімдіктегі мамандар. Жадыра Омаржан, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы.